Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағына қош келдіңдер. Сабақтың тақырыбы ақиқат және жалған пікір. Бүгінгі сабақта ақиқат және жалған пікірлерді ажыратуды үйренесің. 57-ші сабақ. Ең алдымен мына бейне жазбаға мұқият қара. Бүгін біз ақиқат және жалған пікірлер жайлы білетін боламыз. Екі бағандағы мысалдарға назар аударайық. Қай бағандағы мысалдар дұрыс шығарылған? Дұрыс. Бірінші бағандағы мысалдардың мәні дұрыс. Дұрыс ақпараттан құралған пікір ақиқат пікір деп аталады. Екінші бағандағы мысалдар дұрыс шығарылмаған. Дұрыс емес ақпараттан құралған пікір жалған пікір деп аталады. Кестені қарап, ақиқат және жалған пікірді ажыратып көрейік. Кітап білім бұлағы. Пікір ақиқат па, жалған ба? Дұрыс, ақиқат. Қазақстан жерінде арқарлар мекендемейді. Пікір ақиқат па, жалған ба? Иә, жалған. Сиыр сүт береді. Жарайсың, ақиқат. Тағы да көрейік. Қоян жыртқыш жануар. Бұл жалған пікір. Үш бұрыштың төрт қабырғасы бар. Жарайсың, бұл жалған пікір. Балалар, суреттерге қараймыз. Суретте бейнеленген жануарларды қандай топтарға бөлуге болады? Жарайсыңдар балалар. Суретте бейнеленген жануарларды жабайы жануарлар және үй жануарлар деп топтарға бөлуге болады. Ал енді балалар, осы топтардың әр біреуінің элементін атап көрейік. Жабайы жануарлардың элементтері қасқыр, аю, түлкі, арыстан, піл, жолбарыс. Енді үй жануарларының элементтерін атап көрейік. Сиыр, жылқы, ешкі, қой, мысық элементтері болды. Балалар, енді осы берілген сөйлемдерді ақиқат не жалған екенін анықтап көрейік. Ол үшін сұрақтарға жауап іздейік. Суретте тек үй жануарлары бейнеленген. Бұл жалған. Суретте тек жабайы жануарлар бейнеленген. Жалған пікір. Суретте жабайы және үй жануарлары бейнеленген. Бұл ақиқат пікір. Балалар, пікір дегеніміз өмірдегі заттар мен құбылыстар туралы көзқарас, пайымдау. Яғни ол ақиқат деген шындық, немесе жалған деген ол шындыққа жанаспайтын болады. Олай болса, онда әр пікірді оқып, оның ақиқат немесе жалған екенін анықтайық. Аю, жабайы жануар. Жалған пікір. Сілеусін, үй жануар. Жалған пікір. Қазақстанда кірпі тіршілік етпейді. Жалған пікір. Сиыр сүт береді. Ақиқат. Ит үйретуге көнбейді. Жалған пікір. Балалар, сендердің жауаптарын сәйкес келді деп ойлаймын. Келесі тапсырмаға назар аударамыз. Сырым ауылда тұратын достарынан үйлерінде қандай жануарлар барын сұрады. Олардың жауабын кестеге орналастырды. Кестені пайдаланып, ақиқат және жалған пікірлер құрастырды. Мысалы, арманда ит, мысық, қой бар. Мираста ит, жылқы, қой бар. Динада сиыр, ешкі бар. Балалар, өздерін
олардың жауаптарын кестеге орналастырып көріңдер. Балалар, келесі тапсырма кім жылда? Есептеуді орындап, мұғалімге жіберуді ұмытпаңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағы 57-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы ақиқат және жалған пікір. Бүгінгі сабақта ақиқат және жалған пікірлерді ажыратуды үйренесің. Ең алдымен мына бейне баянға назар аударамыз.